Сауд Арабиясы елдегі 5 миллионға тарта заңсыз мигранттарды депортациялау мәселесін қарастырып жатыр. Бұл шамамен ел тұрғындарының 20% деп жазады Әл Арабия газеті. Қазіргі таңда жат жерліктерді депортациялау мәселесі консультативтік кеңестің талқылауында. Бұл бастаманы депутат доктор Садык Фадель көтеріпті. Оның сөзінше келімсектердің дені Африка мен Азия елдерінен келген. Үндістан, Пәкістан мен Бангладештегі кедей аудандардың тұрғындары жайлы тұрмыссыз деп Сауд Арабиясы мен Бахрейнге аттанады. Олар мұнда кәсіби біліктілікті көп қажетсінбейтін еден жоушы, бала күтуші мен даяшылық, бағбандық қызметпен айналысып, жүргізуші болып та күн көреді. Әл Арабияның жазуынша ел билігі болашақта мигранттардың азаматтық талап етуінен қауіптеніп отыр. Сондықтан осының алдын алу үшін бұған дейін де осы тектес бағдарламаларды бірнеше рет қабылдап тастады. 2013 жылы елдегі заңсыз мигранттарға 7 айға рақымшылық жарияланды. Олар осы уақыт ішінде өздерінің мәртебесін айқындауы, әлде Сауд Арабиясын өз еркімен тастап шығуы тиіс болатын. Осының нәтижесінде 4 миллионға тарта адам жұмысқа орналасуға ресми рұқсат алса, бұдан бөлек тағы 1 миллион адам елден көшіп кетті. Әлемде түрлі қызық бар. Ғарыш кеңістігін шарлаған аспан денелерінің пішіні алуан түрлі болып келеді. Бірі кәдімгі жаңғаққа ұқсаса, енді бірі картопты еске салады. Ал Сатурнның серігі Панның өзге тұрғыластарынан ерекшелігі соншалық тұшпараға ұқсайды екен деп жазады Business Insider басылымында Дэйв Мошер. NASA-ның Кассини деп аталатын ғарыш зонды елді қызықтырған Панды суретке түсірген екен. Аспан денесінің суреті кейін агенттіктің сайтында жарияланды. Осыдан кейін әлеуметтік желіде қалжың бас қолданушылар панды ғарыш тұшпарасы деп атап кетті. Аспан денесі 7 наурызда 24 мың шақырым қашықтықтан таспаға түсірілген. Панның пішіні неліктен мұндай екендігін ғалымдар әлі анықтай алмай отыр. Бірақ аспан денесі қалыптасу кезеңінде радиоактивті элементтерді өзіне сіңіргендіктен осындай тұрпатқа ие болды деген болжам бар деп жазады автор. Бұл жылы элементтер спутникке әсер етіп, оны жалпайтып жіберуі мүмкін еді. Пан жақын жердегі инфрақызыл аумақта Imaging Science Subsystem жүйесі арқылы суретке түсірілген екен. Осының арқасында фотосуреттер барынша анық шығыпты. Әрі мамандар суреттерді ұлғайтып түсіруге де мүмкіндік алды. Автордың жазуынша, қазір мамандар аспан денесінің неден тұратынын анықтауға кіріскен. Жапондық ғалымдар алғаш рет механикалық құрылғының көмегімен гүлдерді тозаңдандыруға қол жеткізді. CNN-нің хабарлауынша, бұл іс ионды гелмен қапталған кішкентай дронға жүктеліпті. Зерттеу авторы Жапонияның ұлттық озық өнеркәсіп ғылымы және технологиялар институтының қызметкері Иджиро Мияко мұндай тәжірибенің әлемде алғаш рет жүргізілгенін айтады. Бұл гелдің бір ерекшелігі, ол сыртқы ортамен әсерге түскенде де өзінің қасиетін жоймайды. Тіпті қыздырып, отқа салса да өзгеріске ұшырамайды, дейді зерттеуші. Ғалымдар дронға бекітілген түкке осы гелді жағып, оған өсімдіктерді тозаңдандыратын бал арасының міндетін жүктепті. Тәжірибе кезінде зерттеушілер мини-квадрокоптердің көмегімен гүлдерді тозаңдандырды. Енді олар осындай көмекші роботтарды аралардың орнына қолданып, жер шарындағы өсімдіктерді тозаңдандыру тығырынан шығуға болатынын айтып отыр. Ғалымның сөзінше, қазіргі таңда дрондардың көмегімен өсімдікті тозаңдандыру мүмкін емес екен. Өйткені бұл құрылғылар көлемді болғандықтан тек үлкен гүлдерге ғана қона алады. Әрі бұл процесс адамның басқаруымен іске асады. Дегенмен Мияко болашақта жасанды интеллектінің күші кәдеге асып, GPS арқылы осындай автономды жүйелер өмірге келерінен үмітті. Голливудтағы Данк аллеясында америкалық актер Джон Гудманның да жұлдызы пайда болды. Бұл туралы осы аллеяның ресми сайтында жарияланды. Бұл салтанатты шараға Гудманның досы әрі ағайынды Коэндердің фильміне бірге түскен серігі Джефф Бриджес те қатысыпты. Бұл мен үшін өте бір әсерлі сәт болды. Тебіреніп тұрып осындай биікке жеткізген анам мен ұстаздарыма шын жүректен алғыс айттым. Данк аллеясында жұлдызы жанған актер осылай толқып, әсерін жасыра алмады. Осы құрметтен кейін ол өзін Голливудтың бір бөлшегі ретінде сезінетінін айтқан екен. Салтанатты шарада Гудманға аллеядағы жұлдыздың көшірмесі бейнеленген тақтайша табысталыпты.